Армысыз телекөрермен, қайырлы күн қазақ елі. Ақжайық арнасында ақпаратты сазды Күншуақ бағдарламасы бүгінгі эфиріне кіріседі. Аптаның бел ортасына да жеттік, сәтті күн сәрсенбі, көрерменмен көріскенімізге лайым қуаныштымыз. Бүгінгі күн өзінің нұрын төгіп шуаққа шомылдырсын қымбатты көрермен, ең бастысы көтеріңкі көңіл күй тілейміз. Ал әдемі тілектер ізін қазір әуезді ән жалғайды. Кейін осы студияда жолығып бүгінгі қонақтарымызбен танысып, сіздермен шаттыққа толы әңгімемен бөлісетін боламыз. Арнадан ауыспаңыздар. Get Қымбатты көрермен, қатарымызға енді ғана қосылсаңыз, сіздер ақпаратты сазды Күншуақ бағдарламасымен бірге сіздер бабалар тарихы ұрпаққа аманат деген тақырыппен бүгінгі біз бағдарламамызды өткіземіз. Себебі дәл осындай атаумен жуырда кезекті облыстық көлемдегі онлайн байқау өз мәресіне жеткен болатын. Міне ұйымдастырушылардың бірі әрі бірегейі Зәмсәгүл Аманжол қызы, Қазақстан облыстық білім басқармасының бас маманы және Әли Ғаббасұлы, Қазақстан инновациялық технология университетінің аға оқытушысы, магистр және осы байқаудың жеңімпазы саналған Саят және әжесі Света Бегалиева ханыммен сонау Хан Ордасы ауылынан келіп отыр. Қош келдіңіздер, қазір жекелей тоқталып, сіздермен жақынырақ тілдесетін боламыз. Енді ең алдымен мен сұрақ бағытын Зәмзәгүл ханымға бұрғым келіп отыр. Жалпы бұл байқаудың мақсатымен, барысымен таныстырмақ ниетте. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Қайырлы күн баршаңызға. Енді жаңа айтып өткендей, Мөлдір ханым, Батыс Қазақстан облыстық білім басқармасы Ақжайық телеарнасымен бірлесе отырып, осындай бір қашықтықтан шара ұйымдастырған болатын. Ол бабалар тарихы ұрпаққа аманат деген байқауымыздың негізгі мақсаты осы біздің батыс өңіріміздегі киелі жерлерін, өзіміздің өлкеміздің керемет деген жерлері мен табиғатын осы оқушылардың арасында кейіннен насихаттай отырып, олардың қызығушылығын одан сайын арттыру мақсатында бізде осы байқау ұйымдастырылған болатын. Ол 10-ші қыркүйек, ағымдағы жылдың 10-ші қыркүйегі мен 2-ші қазан аралығында ұйымдастырылды. Осы аралықта бізде барлық аудандарымыздан, Орал қаласынан, облыстық мекемелерімізден оқушыларымыз қызығушылықтарын танытып, өздерінің керемет деген жұмыстарын осы бір жарым минуттық бейне түсірілім арқылы өздерінің туған табиғатын, өлкесін, сол жердегі қыр-сырларын көрсете отырып, суреттей отырып, бізге видеороликтерін ұсынған болатын. Барлығы облыстық байқауға 67 жұмыс қатысқан болатын. Бұл жұмыстардың әділ және жақсы бір деңгейде саралау үшін білім басқармасы осы біздің облысымыздың Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан университеті және Батыс Қазақстан инновациялық технологиялық университетінің облыстық біздің мектептеріміздің аға оқытушылары, филология ғылымдарының магистрлері, яғни тарих магистрлерін осы байқауға тарта отырып, әділ бағаларын берді. Сол көптеген керемет деген жұмыстар түсті. Әрине, бұл байқау болғандықтан жеңімпаз болады. Сондықтан біздің жеңімпазымыз Тонау Бөкей Ордасы ауданынан кішкентай ғана осы өзіміздің оқушымыз жеңіп алып отыр. Енді біздер өте қуаныштымыз. Бала тәрбиелеуде, осы балалардың бос уақытын ұйымдастыруда білім басқармасы көптеген қашықтан форматында іс-шаралар ұйымдастыруда. Бұл байқаумен тек қана шектеліп тоқталмайды. Бізде осы Ақжайық телеарнасымен бірлескен тағы да шараларымыз тұр. Ол әрине тек қана оқушылардың осындай бос уақытын тиімді ұйымдастыру емес, сонымен қатар сол оқушылардың бос уақытын ұйымдастыруда отбасылық шараларды да енгізіп отырық. Алдығымыздағы аптада отбасы мақтанышым деген байқауымыз да тұр. Бұл әлі жүріп жатыр. 19-ында тоқтайды, бейнероликтер қабылдау. Содан кейін біздер саралайтын боламыз. Сондайда әлде шараларымыз жылдың соңына дейін, яғни осы оқу жылының соңына дейін болатын болады. Жалғасатын болады, е? Жақсы, бәрекелді. Енді бізде Қазылар алқасының мүшесі, жаңа таныстырып өттім, Батыс Қазақстан инновациялық технологиялық университетінің оқытушысы, филология, мәдениет және оқу әдістемесі кафедрасы меңгерушісінің орынбасары, осындай үлкен-үлкен қызметті арқалап жүрген Әли Ғаббасұлына сөз кезегін ұсынайық. Кейін Саятпен, әжесімен асықпай әңгіме тиегін тарқатамыз. Енді бағаладыңыздар, өздеріңіз сараладыңыздар, е? Жалпы неше жұмыс түсіп еді барлығы? 67 жұмыс түсті барлығы. Осы 67 жұмысқа қанша уақытыңызды арнап, жалпы қаншалықты әділ өтуін қамтамасыз еттіңіздер? Қайырлы күн, құрметті Ақжайық телеарнасының көрермендері. Біздері байқау облыстық білім басқармасы мен Ақжайық телеарнасының ұйымдастыруымен өткен үлкен байқауда әділ қазы болу құрметі бізге бұйырды. Бұл байқауда енді жаңағыда айтып өткенде жоғары оқу орнының оқытушылары және де облысымызға белгілі мектептердегі тарих, әдебиет пәнінің мұғалімдері әділ қазы болды. Бұл байқаудың негізгі мақсаты жаңағыдай туған өлкесінің тарихын көрсету. Біздің Батыс Қазақстан облысы жалпы тарихқа бай өлке, сол өлкенің керемет табиғатын көрсету. Жалпы жаңағы 67 жұмыс келіп түсті. Біздер бұларды бір күн бойына қарадық. Талабы енді бір минут, бір жарым минут болғандықтан негізінен біз талапқа сүйендік. Көптеген жұмыстар, әрине әрбір жұмыстың артында үлкен еңбек жатыр. Бұл еңбектің бәрінде біз түсіндік. Қазіргі кезде енді өздеріңіз білесіздер, барлығы да қашықтықтан жағдай көп, қатты жақсы етіп түсіруге мүмкіндіктер жоқ деген сияқты. Әркімнің мүмкіндігі жеткенше бағаладық. Және де сол байқауда бізде ең үздік болып шыққан бізде Саят Бейсенғали деген осы оқушымыздың еңбегі. Бұл өте жақсы түсірілген. Видеоның ең бірінші біздер жаңағыдай видео бізге не бермекші, яғни мақсаты қандай, бұл мағынасына қарадық. Мағынасына қарадық және де түсірілім сапасына қарадық. Өте жақсы түсірілген. Және де бұл жерде енді Саяттың еңбегі және де жетекшісінің еңбегі. Жалпы видеода біз Саяттың видеосы Бөкейорданың тарихына, Бөкейорда ауданының яғни керемет ғимараттарының тарихын қысқаша тоқталып өткен. Және де мысалы көптеген видеолар болды, бір видеолар болады, мысалы табиғатын көрсетіп артынан тек музыка жіберіп қояды, немесе қысқаша атап өтеді, немесе жаңағыдай сұхбат болды. Әртүрлі форматта бізде видеолар келіп түсті. Негізінен енді бізге Саяттың, яғни басында рухты, Қайсы Әли Сейтақтың рухты өлеңімен бастап Бөкейорда туралы. Сол өлеңнің ішінде, яғни Бөкейордан бүкіл тарихы сейіп тұрғандай болды. Ары қарай видеоны көрсеткен кезде біз одан сайын Бөкейордан жаңағыдай тани түстік деп ойлаймын. Жақсы, рахмет Әли Ғаббасұлы. Енді ерекшелеп, дәлелдеп айтып бердіңіздер. Әрине, қай нәрсенің де әділ өткені бұл маңызды. Саят және әжесі Света ханым, қош келдіңіздер. Қалай жеттіңіздер? Алдымен осыған келейікші. Микрофонда алайық, жаныңыздағы қайырлы күн, әдемі тілекпен бастауға болады. Біздер енді қан ордасынан келдік. Осы баламның орын алғанына өте қуаныштымын, өте қуандық. Тіпті қуанғаннан өзім ілесі осы оралға. Қалай жеткеніңізді білмей қалдыңыз? Иә, қалай жеткенімізді білмей қалдық. Таңға дейін балам ұйықтаған жоқ, тұрып отырдық кәдімгідей. Қуанып жүрегі жарылып. Осы байқауды ұйымдастырып жатқан білім беріп басқармаларына бәріне көп-көп рахмет, өте керемет байқау. Мына қазір енді мына ковидпенен ешқайда балалар шыққан жоқ. Үйден алыста ешқайда шығып атқан жоқ. Соған мына байқау болған кезде болады деген әкесі айтып келді ғой. Осындай байқау бар екен, баламын ағыламыз деп. Баламның өзі де қуанып, давай әке, түсірейік, түсірейік деп. Солай етіп, екеуі түсірді, өздері әкесі. Енді мен ризамын, осындай балалардың бос уақытын қолдап көрсетіп атқандарыңызға көп-көп рахмет. Ең бастысы, баланың өзінің шын ықыласы болды. Әрине, егер, мысалы, атана сүйреп бала қаламаса, жеңіс болмас бет, е? Ең бастысы біздің Саяттың ынтасын бағалайық. Саят, микрофон енді әжеңде қалсын, өзіңде дайын тұр, сен де сөзге дайынсың деп есептейміз. Қош келдің, көңілің қалай? Рахмет, жақсы. Енді бұл жалпы байқауға қалай дайындалдыңыздар? Ол енді оңай болған жоқ. қиындығымен бөлісші, қандай қиындықтар болды? Біздер орманға бардық, кесенеге бардық, көп рет сүрдік, оңай болған жоқ. Ең алғаш кімнен естіп едің осындай байға өткелі жатыр деп? Әкемнен. Әкеңізден, е? Ал ұстазыңыз, жетекшіңіз кім? Бақтыгүл Ахметкереевна. Жақсы. Естіп кейін бірден қатысуды жөн көрдің, е? Жалпы бұған дейін байқауларға қатысатын бедің? Онлайн болсын, бұлай болсын. Енді өзің оқитын мектепті, сыныпты таныстырып өтсең, сенмен танысу қызық болып отыр бізге. Мен деген 7-ші сыныбында оқимын. Біздің сыныпта тек қана 4 бала. Аз болған соң мен қатыстым. Қыз балалар бар ма? Иә, бір қыз бар. Жақсы. Сол бір қызды аялап, қорғап жүрсіңдер, иә, 4 ұл. Жалпы осы мектептегі болсын, қалалық көлем болсын, аудандық дәрежедегі болсын, сайыстарға қатысып тұрасың ба, қоғамдық шараларға? Қандай? Робототехника. Робототехника бағыты бойынша, иә? Иә. Неліктен робототехника? Несімен қызықтырады? Маған технология жақын. Мен өзім технология, роботтарды жақсы көрем. Ұнатып қатыстым. Өскенде кім болғым келеді? Мен өскенде дәрігер болғым келеді. Жақсы. Әзірге робототехника мен қызығушылығы бар, е? Тіпті тарихтан да өзінің білімі бар екенін көрсетіп, қазіргі таңда жеңімпаз атана отыр, болашақта осы өзінің халқына пайдасын тигізер дәрігер болғысы келеді екен. Ақылатты абзал жандардың қадірін алдалаш айтпаса да түсінеді. Сондықтан саған тек сәттілік дейміз. Енді қымбатты көрерменге ескерте кетейік, бүгінгі тікелей эфирдеміз. Егер де жолдайтын сауалдарыңыз, тілектеріңіз болса, мархабат байланыс нөмірлері төменгі тұста көрсетулі. Ал әзірге қымбатты көрермен, біз осы енді 67 қатысушы бақсына дедік қой, жақсы көзге түскендерін көріп алайық, ал саяттың жұмысын кейін тамашалайтын боламыз. Сондықтан қазір осы бабалар тарихы ұрпаққа аманат атты онлайн байқауға қатысқан қатысушылардың жақсы-жақсы жұмыстарына көз салыңыздар. Армысыздар, мен сіздерге өзім туып өскен Тайпақ өлкесінің киелі жерлерінің бірі Байбарақ батыр мазары туралы айтпақпын. Байбарақ Құдайқұлылы 18-ші ғасыр өкілі кіші жүз 12 ата байұлының алашаруынан шыққан. Байбарақ бала кезінде қалмақтарға тұтқынға түсіп, кепілдікте болған. Одан құтылған соң ата жауына қарсы жорыққа шыққан. Қалмақтарға қарсы күресте жауды жеңіп, ел қорғаған батыр. Есімі алашаруының ұранына айналып, күллі алшынның батыры атанған. Байбарақ қазіргі Тайпақ өлкесінде өмір сүріп, осы өлкеде қайтыс болған. Мазары Базар Шолан ауылынан шығысқа қарай 20 шақырым жерде орналасқан. Кесене 2013 жылы тұрғызылған. Бұл кесене зират үстіне салынбаған. Яғни кесене астында сүйек жоқ. Жер атауының Байбарақ деп аталуын ескеріп, ұрпақтары тарапынан батырға ескерткіш ретінде тұрғызылған. Қазіргі бұл жер батыр ұрпақтарының арнайы келіп, зират ететін орнына айналған. Батырын бағалаған елден жау алмайды. Киелі Тайпақ өлкесінде талай батырдың есімі ескерусіз жатса, ұрпаққа сын. Ендеше, асылымызды ардақтап, тарихымызды түгендей берейік ағалар. Армысыздар, кіші жүз 12 ата байұлының ағашы Шеркеш екені белгілі. Сол Шеркеш руының ұранына айналған Шағырай батыр жәдігұлы біздің Тайпақ өлкесіне жерленгенін білесіздер ме? Патшалық Ресейдің отаршы саясатына қарсы күрескен Шағырай бабамыз орта бойлы, шымыр денелі, еш нәрседен сескенбейтін өте батыл және жөн жүрсікті жақсы білетін парасатты адам болған. Соғыста алысқан жауын жеңіп келіп, үйінде шешінгенде үстінен денесінен өтпеген садақты оғыз сауылдап түйреген. Оққағар аруақты болыпты. Шағырай батыр Ақжайық ауданы Базартөбе ауылынан 12 шақырым оңтүстік бетте Орақ әулие қорымында жерленген. Орақ Қайбұлы Шағырайдан бұрын өмір сүрген Шеркештің аруақты батыры. Ашаршылықта 90 үйлі тобырды асыраған. Өмірден үйленбей өтіп, зираты ел түнейтін киелі орынға айналған. Бүгінде бұл жерге тісі ауырған адам келіп, әулиеге ақтығын байлап, қабірдік жусанымен тісін шыққыса, ауырған тісі қойып жазылып кетеді. Шіркеш ағайында бас қосып, келешекте екі тұлғаға арнап көлемді ескерткіш тұрғызғалы жатыр. Туған өлкемізді рухани жаңғыруға негіз болар осыны ескерткішті көбейе берсін деп тілейміз. Жалтақтал өңірі халқының жаймашуақ мінезі, жылы алақаны, шектен келгендерді бауырына басып мәпелейтін ұлттық дәстүрге толы салты, мен әдет-ғұрпы, жаңалыққа, жаңғыруға бейімділігі. Оған қоса кем байтақ жайлауы, өрісі, көлбеп жатқан қара өзен, сары өзені, әсем көлдері мен жан-жануарға пана болатын тоғайлары. Адамға рух, еренде еңбек етуіне, кемелді тұрмыс шегуге барынша жайлы, қолайлы. 1890 жылдан общинниктер көптеген мекенжайлар сала бастады. Саяжайы өзеннің арғы бетінде екі қабатты зәулім етіп тұрғызды. Соған қатысу үшін өзен астымен өтетін үңгір жол күні кешеге дейін жатты. Қазір құлады. Жалпақтал ауылы тарихи ескерткіштерге бай ауыл. 1941-1945 жылдар аралығында Ұлы Отан соғысына бұрынғы Фурманов ауданының 3558 солдат әскер қатарына алынды. Олардың екеуі Кеңестер одағының батыры аталды. 1667 солдат әскер даласынан оралмады. Аудан еңбекшілері бейбіт заманда социалистік еңбектің көшін қыздырып үздік деп танылған. 14 ата әжеміз социалистік еңбек ері аталды. Қазақ елінде алғаш рет ұлы суретші Әбілхан Қастеевке ескерткіш орнатылған болса, Жалпақталда екінші рет Сәкен Ғұмаровқа ескерткіш орнатылды. Ол 2018 жылғы 18 мамыр болатын. 2013 жылы, 1969 жылы өмірге келген түлектер ауылда тұңғыш рет бастама көтеріп, мәдениет үйінің алдына су бұрқақ орнатып, өрнектастар орнатқан болатын. Сол бастама өз жалғасын тауып, әлі күнге дейін табысты жалғасып келеді. Ауылда екі орта мектеп, бір кәсіптік колледж, бір спорт мектебі, екі балабақша, өнер мектебі, мәдениет үйі, аурухана, архив, телемұнара, тағы басқа мекемелер қоғам мен халық үшін қызмет етуде. Ауылымыз күннен күнге гүлденіп, өсіп, өркендеп келеді. Міне, бабалар тарихы ұрпаққа манат онлайн байқауында ерекше көзге түскен бейне жазбалар легін көрермен назарына ұсындық. Қымбатты көрермен алдағы уақытта саяттың да бейне жазбасын тамашалайтын боламыз. Біздің арнамен бірге болыңыздар, белсенділік танытып хабарласыңыздар. Енді бізбен байланысқа шығып өзінің тілегін жолдап жатқан көрермендеріміз де бар екен. Оқи отырайын, саятқа сәттілік тілейміз, алар асулары көп болсын, елінің беделін көтеретін ерлердің қатарынан болсын дейді. Және саят балама сәттілік тілеймін, ұйымдастырушыларға көп рахмет. Сондай-ақ сәлеметсіздер ме, Күншуақ бағдарламасында анам мен інімді көргеніме қуаныштымын, ғұмыр жастарыңыз ұзақ болсын, ал кішкентай інімі сабағын тек жақсы оқып, биіктен көрінсін. Күншуақ бағдарламасына және ұйымдастырушыларға алғысым шексіз. Игі тілекпен Тасқала ауданы Мерей ауылынан Әсел дейді. Міне жақсы тілегін жолдап жатыр. Енді жаңа бірғатарын көрдік қой, Әли Мырзайы. Өзіңіз сарапшылардың бірі болдыңыз. алдағы уақытта енді ұйымдастырылмайды емес, ұйымдастырылады онлайн байқаулар. Қазір жақсы өзінің жолын тауып кетті. Әсіресе қашықтағы елді мекендердің тұрғындары үшін бұл таптырмас мүмкіндікке, жеңіске жетуге, өзін танымын кеңейтуге. Қазылар алқасының мүшесі ретінде өзіңіз қандай кеңес бересіз? Жалпы жеңімпаз атану үшін, ұтымды видеоролик жасау үшін не істеу керек? Неге мән беру керек? Бұл байқау енді негізінен біздің батыс аймағында, батыс Қазақстанда оздырылып жатқан онлайн байқаулардың бірі де бірегей деп айталам, өйткені жаңағыдай видео арқылы негізінде қазіргі заман, яғни болашақ том-томдап кітап оқу емес, яғни ақпаратты көбіне жастар, яғни студенттер болсын, оқушылар болсын, барлығы да негізінен видеоны қарап қысқаша ақпарат алған жақсы көреді. Яғни бұл байқауда бір сондай соған қосқан үлесі болды деп ойлаймын. Өйткені мысалы аудандарды іздеп видеосын іздеген кезде, мысалы жаңағыдай саяттың видеосы сияқты, жаңағы қатысушылардың видеолары сияқты барлығы интернетте шығып тұрады. Яғни біз өзіміздің өлкемізді барып жүрмей-ақ сол видеолар арқылы танып біле аламыз. Жалпы қазіргі заманның сұранысы, иә? Шынымен де белгілі бір тарихты кітаптан іздеуге қазір енді уақытта аздау, иә? Сондықтан осындай видеоның көп көмегі бар деп ойлаймын. Жаңағыдай және де бұл оқушылардың шығармашылығын арттыруға өте жақсы байқау. Мысалы кейбір қатысушылардың ішінде дикциялар, яғни журналист болғысы келеді, мысалы осылай түсірілгеннен кейін кейбіреулері видео түсіріп шығармашылықтары артады деп айта аламын оқушылардың. Соған үлес қосуына үлкен жақсы байқау болды. Енді бұндай байқауларда қазір онлайн көптеген байқаулар болып жатыр. Бұндайларға көптеп қатысқан дұрыс, өйткені яғни жетістікке жету үшін жаңағыдай тек видеоның сапасы енді мүмкіндік болмауы мүмкін. Дегенмен қазір көбінде смартфон бар, телефонмен де түсіріп жақсы монтаждар жасауға болады. Бастысы жаңағыдай талабы да жақсы болды. Бұл видеоның 1 минут, 1 минут жарым сол видеоның ішінде жалпы қысқа видеоға көптеген тарихты енгізу өте қиын жұмыс негізінде. 1 минут, 1 минут жарымнан асып кеткен біздің қатысушыларымыз болды ма? Асып кеткенде болды. 3 минутқа баратын мысалы видеолар болды. Дегенмен негізінде монтажда, яғни видеода қысқа ақпарат беру өте қиын, сыйғызу. Ал яғни ақпарат нақты болу керек. Нақты әрі сол тыңдаушыны баурап алу керек қойы. Жақсы. Саят, енді дайындалдыңыздар, әкеңіз екеуіңіз жаңа айттыңыз. Бір жерде отырған жоқ, біз ауылды аралап, осы жақсы нәрсені ұсынуға тырыстық деп. Өзің туған жеріңді қалай мақтай аласың? Несімен мақтай аласың? Айтып берші. Біздің ауылымызда өтті үлкен орман бар. Өтті үлкен. 3 кесенеміз бар, алғашқы мектеп бар, дәріхана бар, бәрекелді, кітапханалар, музей қорығы бар. Жақсы. Міне, жастайынан осындай дүниелерді, тарихи деректерді жасөспірімдеріміздің, жеткіншектеріміздің білгені шынымен нұр үстіне нұр, иә? Осы бір байқауда үлкен себепші болып отыр деп ойлаймын. Яғни, осы байқаудың жолымен ізденіске түсіп, міне өзіне кәдімгідей білім жинақтап алды. Енді жаңа айтып жатыр ғой, өзінің өлең жолдарымен, жаңағы оқығанымен көзге түсті ең бірінші деп, иә? Оқып бересің бе? Қандай өлең оқыдың? Қайсағали Ситақ. Перзенттері алып көл, ұлықталған бұл орда, жанарыңда тарихтың, тұрып қалған бұл орда. Кім таңдап берді өлеңді? Оны әкем таңдап берді. Бәрекелді. Мына жерде енді әке мен баланың да тәрбиесін ерекше көруге болады, иә? Баласын кәдімгідей жетектеп, үйретіп, тіпті өлең жолдарында өзі ұсыныпты. Бәрекелді. Бізде келіп жатқан тілектер де бар екен. Жақсы сөз жаңғуаты дейді. Оқи отырайын, сәлеметсіздер ме? Күншуақ бағдарламасы Жангырхан мектебінен шыққан оқушымыз Бейсенғали Саятты көріп отырғанымызға өте қуаныштымыз. Жарайсың, тек алға, дейді ұйымдастырушыларға. Көп рахмет. Қайырлы күн, Күншуақ бағдарламасы бүгінгі жеңімпаз Саятты жүлдесімен құттықтаймын. Тек алда бол, биіктен көрін. Мен де Света әжеммен Саятқа сәлем жолдаймын. Мансұр Асхат ұлынан, дейді. Және Саят, жарайсың деп саған еңбегің елене берсін деп ұйымдастырушыларға өзінің ризашылығын білдірген біздің көрермендеріміз бар екен. Енді жаңа айтып кетті ғой Дамзагүл ханым, хабар басында мұнымен тоқталып қалмаймыз. Әлі де онлайн байқаулар оздырылып, осы көптеген оқушыларға қуаныш сыйлайтын болады деп. Сіздер қазіргі уақытта тағы қандай жұмыс үстінде сіздер? Біздер әрине жаңа тағы да айтып өтейін, біздер бұндай шарамен тек шектеліп қалмаймыз. Яғни қандай режим болса да, осындай қашықтан шараларымыз әртүрлі форматта ұйымдастыруға тырысып жатырық. Білім басқармасы көптеген болашақта алдығынғы осы айларымызда акцияларымыз өтеді, челлендждеріміз өтеді, отбасылық шараларымыз өтеді. Соның ішінде әке рөліне байланысты челлендждеріміз бар. Сондай көптеген тағы да тарихи, мына музейлер бойынша, мұражайлардың да, солардың тынған тарихы бойынша да тағы да бірқатар онлайн форматында, яғни қашықтан байқауларымыз тұр. Ғылыми жобаларымыз бар, жоспарлы жатқан. Ол осы шаралар арқылы біздер барлық осы қашықтанның бір жақсы жан айтып жатсыздар ғой. Яғни бұл барлық оқушыға мүмкіндік тиесілі де. Мысалы біздер деген штаттық байқауларды өткізгенде, яғни әрине мектепшілікке бір қатары қатысады, бір қатары қолымыз тимей жатыр деп қатыспай жатады. Ондайда болып жатады, яғни олимпиадаға басқа дайындалып жатады. Сол уақытта көп қамтылмай қалып жатқан кездер болатын. Бірақ та қазіргі таңда мен байқағаным, қандай да бір шаралар ұйымдастырылғанда қашықтан өте көп оқушылар қызығушылық танытып, өздері сол жаңа Олег Абасович айтқандай форматы мына видеоға, әрине бұл кәсіби бір видеоға түсіріңіздер деген талап қоймаймыз. Қазір смартфон бар, смартфонның ішінде көп мүмкіндіктер бар, яғни приложениялар құрылғыда бар, иншот деген бар, әлеуметтік желіге тікелей қысқағана бір 2 минуттық 3 минутқа дейін баратын видеороликтерді өңдеп оны жүктей алатындай мүмкіндіктер жасалған. Сондықтан қазір біздің оқушыларымыз 21-ші ғасырдың түлектері барлығы да, сондықтан олар көздері ашық, мына смартфонмен шыны керек, бұндай жаста біздер де білмеген шығармыз ол кезде. Бірақ та қазіргі осы мына инновациялық IT-дің дамыған заманында әрине қуантады оқушылардың осындай смартфонмен қолдана отырып, осындай көріп жатасын ғой енді жұмыстарда. Кейбір жұмыстарда действительно баланың өзі жасаған иншот программасымен көріп жатасын. Сондықтан бұл жағдайда да қуантады біздерді. Енді шаралар көп болады. Отбасы туралы байқау көпшілікті қызықтырып жатыр, е? Енді бұл Ақжайық арнасымен бірлесіп ұйымдастырған байқаулардың бірі болған соң, кейде бізге хабарласып, телефон шалып, қызығушылық танытып қатысқысы келетін жандарды біз көрдік, байқадық. Қалай, белсенділік қалай? Белсенділік өте керемет. Негізінде отбасылық бізде бірқатар шаралар ұйымдастырылды осы жаз бойына. Біздерде дарын қосымша білім беру орталығы бар. Сол орталық арқылы біздер деген батыс войс деген, осы бірлік деген отбасылық шаралар ұйымдастырдық. Батыс войс яғни караоке шарасы. Онда барлық оқушылар қызығушылық танытқан өздерінің отбасыларымен отырып, ән өздерінің дәстүрлі үйлерінде айтылатын, яғни отбасылық әндерін шырқап, видеоға түсіріп, өздері өңдеп, соны бізге жіберді. Одан да 100-ден аса жұмыс түсті. Сол сияқты отбасылық мақтан үшін деген байқау. Бұнда да өте көп бейне түсірілімдер түсіп жатыр қазір атанда. Бүгін осы аптада тоқтайды. Бұл байқаудың мақсаты, яғни біздер оқушының отбасының дәстүрін, сондағы маңызды өздерінің бір әдет-ғұрпын көрсету арқылы өздерінің айтады ғой, мына хобби дейді ғой, сол сияқты отбасылық өздерінің ішінде қандай сондай қызығушылық хоббилары бар деген сияқты сондай жұмыстарын көргіміз келіп, осы 1,5-1,5 минут ішінде соны сипаттау керек болды. Енді әрине Алла осы келесі аптада көре жатамыз, қандай бейнетілімдер болған нәтижесі белгілі болып, жеңімпаздар жарияланады. Енді саятты жеңісімен құттықтаймын, сыныптасы Мейірім дейді. Енді осындай құттықтаулар мен ізгі тілектердің ізімен көп күттірмей саяттың жұмысын көрейік біз, қымбатты көрермен, бірге болыңыздар. Міне, бабалар тарихы ұрпаққа аманат онлайн байқауының жеңімпазы Саяттың жұмысы. Бірге болыңыздар. Қайсағали Ситақ. Перзенттері алып күл, ұлықталған бұлар да, жанарыңда тарихтың тұрып қалған бұлар да. Туған жерім қан ордасын қоршаған қарағайлы орман, Жәңгір бабамыздан қалған асыл мұра, сұлу да әсем табиғатымен мақтан етемін. Қан ордасы музей қорығында 6 тарихи ғимарат қызмет көрсетіп тұр. Бөкей орда тарихы, тәуелсіздік, қару-жарақ палатасы, баспахана, халыққа білім беру, Шәңгерей Бөкей музейлері бар. Үш кесенеміз бар. Олар Жәңгір хан кесенесі, Дәулеткерей Күйші кесенесі, Мұхаммед Салық Бабажан кесенесі. Бәрекелді. Міне, Саят Бейсенғалидің жұмысын көрдік. Осы бейне жазба арқылы жеңіске ие болып, біздің студиямызда жақырап міне отыр. Енді ресми түрде қатысушылар марапатталады ғой, осы туралы өзіңіз мәлімет бере кетсеңіз. Енді бабалар тарихы ұрпаққа аманат байқауының салтанатты марапаттау рәсімі бүгінгі күні тен кейін осы Ақжайық телеарнасының залында марапаттанушылардың барлығын 6 жеңімпазымыз бар. Соларды марапаттайтын боламыз. Оларға дайындалған Батыс Қазақстан облыстық білім басқармасы басшысы Айгүл Әлгерей қызы Мыңбаеваның қолымен арнайы дипломдар жүлдегерлерімізге және өзіміздің демеушілеріміздің арнайы дайындаған сыйлықтарын табыс ететін боламыз. Жақсы, міне қуанышты сәт. Саят қазір енді осындай жылы сөздерді естіп марқай отыр. Қазір түстен кейін бұйырса қолына ресми алғыс хатын дипломын алып, ерекше мақтанышқа ие болатын болады. Саят, жақсы сезімдесің бе? Алдағы уақытта қандай байқауларға қатысқың келеді өзің? Мен робототехникадан Алматыға жарысқа барғым келеді. Но бір рет барайын деп отырдық, зат болып қалды. Карантин. Жалпы дайынсың, қандай сайысқа болмасын қатысуға. Қандай пәнді сүйіп оқисың? Маған технологиядан басқа. Маған тарихын айт. Тарих, қазақ тілі, физика, химия, биология, Жалпы бәрін айтын болып тұр ғой, үздік оқушылардың бірі саналатын болып тұр. Енді Свет апай, жалпы баласы бәйгеге шапса, анасы үйде отырып тақымын қысады деген қазақта жақсы сөз бар. Енді бұл анасының қатарына да сіз де жатасыз ғой. Әжесі тұңғыш немереңіз бе? Иә, тұңғыш немерем. Жалпы әже ретінде қандай тәлім тәрбие беріп жатырсыз? Енді алғашында енді негізі тұңғыш бала ата әженікі деп саналады ғой, солай шығар? Иә, иә. Бұрын сол әуелден келе жатқан қағида ғой, үлкен бірінші тұңғыш немересін атасы мен әжесі бауырына басады. Солында енді өзім әуелден өзім бақтым құттайынан, тек анасы емізет болды, қалғанын өзім бақтым. Өсіңге дейін сол. Анасы еш ренжімейді? Жоқ, анасы ренжімейді. Екі қарындасы бар тағы үйде. Бәрекелді. Иә. Енді балам жақсы оқиды, жақсы оқиды олай. Кейде білмей, түсінбей келіп... Өзім оқытам ғой, өзім отырам. Өзіңіз оқытам, сабағына. Өзім оқытам, қасында отырам. Сабағын қадағалайым. Қыз бар, бес оқитын соғызды отырғызып қоям, екеуі оқиды, мен қарап отырам қастарында. Бәрекелді. Енді қолым бос қой, осы екеуін сол сабаққа даярлаймын. Іштеңіңді мұтып кеткен жоқсың ба, қалып қойған жоқ па деп мектепке шығарып салам. Менің жұмысым сол. Күнделікті жұмыс, иә? Иә. Немеренің бабын тауып, болашақта енді жақсы адам санатына қосылу үшін өз үлесіңізді қазірден қосып жатсыз. Жақсы, сәлеметсіз бе, мен Шарафуддинова Гүлнұр ауылдасымызды көріп қуанып отырмын. Саятқа биіктен көріне берсін, қанаты талмай ата-анасының көз қуанышы болып жүре берсін деген тілек жолдаймын дейді. Саят, ал сен кімге сәлем жолдайсың? Мен апайыма сәлем жолдаймын. Апайыма, ата-аналарыма, достарыма. Отбасыңа да сәлем жолдайтын шығарсың, е? Е, отбасыма. Жақсы. Бәріне рахмет. Жақсы. Сіздерге де көптен-көп рахмет. Біз де тілекшіміз. Енді байқаудың шарты 12 жас пен 17 жастың аралығында қатысушылар болған екен. Бізде міне кішкентайда болса өзінің үлкен жүрегімен Саят 12 жаста болса да жеңіске жетіп отыр. Енді жалпы осы аралықтағы қатысушылар қамтылды, иә. Тағы бір хат келіп түсіпті. Жаңғырған атындағы жалпы білім беретін мектебіміздің мәртебесін көтерген Саят оқушымызға сәттілік тілеймін, алдағы уақытта тек биіктен көрінсін, сынып жетекшің Бақтыгүл Ахметкерей қызы дейді. Бәрекелді. Сіздерге де рахмет. Енді бағдарламамыздың тәмамдалуына азғана уақыттар қалыпты. Мен сіздерден қорытынды сөз ретінде айтатын жақсы тілектеріңіз болса мархабат. Зымзагүл ханым, қысқа нұсқа қайырсақ. Енді мен тек қана осы барлық қатысушыларға алғыс білдіргім келеді. Осындай байқауды ұйымдастырушылар болғанмен, енді байқауға қатысушылар өздері қызығушылық танытпаса, әрине ұйымдастырушыларға ол қиын тудырады. Бірақ та енді осындай етіп қызығушылық танытып, осы білім басқармасының байқауына қатысқанына үлкен алғыс білдіргім келеді. Барлықтарыңызға осындай жеңістеріңіз көп болсын дегім келеді. Жақсы. Әли мырза, айтарыңыз бар ма? Жалпы осындай байқаулар көптеп ұйымдастырыла берсін, және де оқушылар барлығы, бұл байқау қатысқан оқушылардың барлығы да жеңіскер өздерін жеңімпаз ретінде есептесін деп ойлаймын, өйткені олар еңбектенді. Ал ең басты жеңіске жеткен бізде Саятты шын жүректен құттықтаймын. Әлде де алда шығармашылық жетістіктерге жете бер. Барлық қатысушыларға да жақсылықта тілеймін. Осындай онлайн байқауларға қатысып, жеңістерге жете берсін. Жақсы. Өткенді білмеймін, болашақты болжау қиын дейді. Осындай жас буынның, кіші буынның қазірден тарихқа мән беріп, ата-бабамыздың сыйлайтындығы кәдімгідей көңілге қуаныш ұялатады. Тек сәттілік тілейміз, жақсы жобаларыңыз іске аса берсін. Сіздер ауылға сәлем айтыңыздар, дұғай-дұғай аман есен жетіп алыңыздар. Әли мырза, жарқын күндерде жүздесей, қымбатты көрермен. Сіздер экраннан алыстамаңыздар, хабарымыздың соңын бейнебаян аяқтайды. Әдемі әнмен қоштасып көріскенше дейміз. білесің бе, халқыңның қамышын аянбасын. Ақ болсын, пәк болсын, кіршіксіз намысың. Себепсің қайсар қазақтың, арысың, жанысың, бағысың, барысың. Ай-ай, жүрегім қазақ сенесің бе, өткенге үңілді, тәубеде бүгінге. Жақсатқа, мақсатқа жетесің түбінде, баянды бақытың өзіңнен. Тіліңде, үніңде, дініңде, тіліңде. Қаныңда қазақ, жаныңда қазақ, ұлтыңның күріші, бағышың. Арында қазақ, шалында қазақ, бар әлем танысын. Қанында қазақ, жанында қазақ, ұлтыңның күріші, бағышың. Арында қазақ, шалында қазақ, бар әлем танысын. Ай, жүрегім қазақ сенесің бе, бөлім беру үшін. Бар қазақ бауырың, әр қазақ туысың. Сенде бір тірегі ұлтыңның, ұлысың, гүлісің, жарысың, сарысың. Ай, жүрегім қазақ сенесің бе, қазағым жеріңде, бір қарыш жегімде. Отаным меніңде, отаным сеніңде, қазағым тек қана сенікі. Жеріңде, кеніңде, көліңде, шөліңде. Үйде! Қанында қазақ, жанында қазақ, ұлтыңның күріші, бағышың. Арында қазақ, жалында қазақ, бар әлем танысын. Қанында қазақ, жанында қазақ, ұлтыңның күреші, бағышың. Арында қазақ, жалында қазақ, бар әлем танысын. Қанында қазақ, жанында қазақ, ұлтыңның күріші, бағышың. Арында қазақ, жалында қазақ, бар әлем танысын. Қанында қазақ, жанында қазақ, ұлтыңның күріші, бағышың. Арында қазақ, жалында қазақ, бар әлем танысын. Қанында қазақ,